Президенттің биылғы жолдауы қарапайым еңбек адамдарын бір қуантып қойған анық. Өйткені мемлекет басшысы 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жариялады. Сондықтан құрылыс, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп сияқты кез келген салада аянбай еңбек етіп жүрген жұмысшыларға көңіл бөлініп, мәртебесі артпақ. Статистикаға сүйенсек, Қазақстан экономикасының түрлі салаларында 9,2 миллион адам еңбек етеді. Оның 7 миллионы жалдамалы жұмыспен, 2,2 миллионы өзін-өзі жұмыспен қамтығандар. Қасым Жомарт Тоқаевтың жұмысшы жылын жариялауы бекер емес. Елде құрылыс, су, энергетика сияқты салаларда маман тапшы. Сондықтан бұл салаларға грант көбірек бөлініп, шетелдің белгілі 23 университетінің филиалдары ашылып жатыр. Тіпті қарапайым қызметкерлерге берілетін құрметті атақ бұдан былай мемлекеттік марапаттар санатына қосылмақ. Президенттің бұл бастамасын орта арнаулы оқу орындарының өкілдері де қолдап отыр. Біз бұл бастаманы қолдаймыз. Жұмысшылардың мәртебесін көтеру деген бүкіл еліміздің экономикасына, өнеркәсібіне, ауыл шаруашылығына тың серпін беретіні сөзсіз. Шынымен нағыз еңбек адамдары, ел дамуына үлес қосып жүрген мықты мамандар насихатталуы керек. Қоғам үшін кәсіби білікті тұлғаларды үлгі тұтқаны жөн.